бірінші қаңтардан бастап кіші және шағын субъектілеріне тексеріс жүргізу 3 жылға тыйым салынады. Алайда бизнес өкілдері тұтынушылар мен азаматтар алдында жауапты болуы тиіс. Мораторий кезеңінде өзін-өзі реттеу қоғамдық бақылау тетіктерін жандандыру қажет. Бизнес өкілдері санитарлық, эпидемиологиялық саладағы нормалар мен ережелерді бұзатын болса, жауапкершілікке тартылады. Алайда мораторий келесі жағдайда қолданылмайды. Жаппай халыққа қауіп тудырмауға байланысты тексеруге кәсіпкердің өз өтініші немесе шағымдар бойынша және тағы жағдайлар бойынша. Сонымен қатар тексеру мораторийді тәуекелдері жоғары санатқа жататын кәсіпкерлер қолданылмайды. Бизнес өкілдері құқық қорғау және тексеруші органдардың өрескел іс-әрекетінің кесірінен көптеген қиындықтарға тап болып жатады. Әсіресе шағын және орта бизнеске қатысты рейдерлік әрекеттер жиілеп кетті. Бұл ретте бизнестің дамуына кедергі келтіретін әрекеттер мемлекетке қарсы қылмыс деп танылуы тиіс. Осыған орай парламент пен үкімет заңнамалық сипаты бар қосымша шаралар қабылдады. Под мораторий не попадают. Салық заңнамасындағы өзгертулерге сәйкес микро және шағын бизнес субъектілері алдағы 3 жылда салықтардан босатылады. Бұл арнайы салық режимдерді қолданатын кіші және шағын кәсіпкерлік субъектілері, оның ішінде бірыңғай жер салығын төлеушілер корпоративті табыс салығын, әлеуметтік салық және бірыңғай жер салығын төлеуден босатылады. Мемлекет деңгейінде қолға алынған сындарлы қоғамдық диалог тұтас Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуіне даңғыл жол ашып отыр. Ерболат Серікбай, Ермек Махмет, Абай Төлеген, Көкшақпарат.